Биыл Айтеке бидің туғанына 380 жыл. Атаулы датаға орай Сыр өңірінде республикалық командалық айтыс өтті. Әділ сөздің алдаспан атты аламанда Қызылорда облысы мен Шымкент қаласының өнерпаздары сынға түсті. Өнер додасында айтыскерлерден бөлек шыршы термешілер, дәстүрлі әншілер мен күйшілер де бәсекеге түседі. Аймақтардың мәдени байланысын нығайтуды көздейтін жобада 20 команда өзара бақ сынайды. Сыр өңірінен бастау алған мега байқау еліміздің барлық облысында ұйымдастырылмақ. Мұндай командалық айтыс тәуелсіздік алған жылдардан бері алғаш рет өткізіліп отыр. Ең басты ерекшелігі бүгінде ел арасында көмескіленіп бара жатқан сүр айтыс, қайым айтыс, түр айтыс, қыз бен жігіт айтысы қайта жаңғыртылады. Өзі алғаш басталып отқан командалық айтысын алғашқы сөзін бастау оңай болған жоқ. Енді Ержан Әмірікте Қыран ақын ғой, талай додаларда сөз қағысын жасаған. Шама шарқымыз келгенше бір сәтті айтыс жасадым ғой деген ойдамын. Аламанның алғашқы жұбы шымкенттік Біржан Байтуып пен қызылордалық Ержан Әміров сүре айтыс жасаса, Әнәпия Нұрғали мен сырбойлық Бексұлдан Орынбасар түр айтыста бақ сынады. Ал қыз бен жігіт айтысының әдемі үлгісін көрсеткен Нұрлан Есенқұл мен Мөлдір Айтбай қағытпа қалжыңдар мен көрермен қошеметіне бөленді. Көшіп кеткен екенсің Алматыға, дәл мұндай қылығыңа елең еттім. Қалай қиып кеткенсің туған жерді, бәрі осында емес пе кереметтің. Қашанда сырдың елі жүрегімде, қашаннан қыз тілекші дейді ғой ата бабамай. Ал қайым айтыста қарсыласқа қиын ұйқас ұсынып, сөзден тосылмаған қос жүрек Мұхтар мен Миржан елдің шынайы ықыласына бөленді. Айтыстың ең бір керемет критерийі өзі аттың жалы түйенің омында сөз суырсалу ғой. Жақ қайым айтыста көріп отырсыздар, түр айтыста бұл жақсы жарқырап көрінді. Бұл тұтастай алғанда ұлттың руханиятына жасалып жатқан үлкен мега жоба. Қос өңірдің өнерпаздары айтыстан бөлек дәстүрлі ән, жыр, терме, күй жанры бойынша да сынға түсті. Жүрсін Ерман бастаған қазылар алқасының шешімімен Қызылорда облысының командасы жеңімпаз атанып, келесі кезеңге жолдама алды. Әкімжан Ерғалиұлы, Төрехан Әділбекұлы, Жібек жолы, Қызылорда облысынан.